Қайырлы күн, құрметті достар. Ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мерекесі құтты болсын. Бүгін керемет мерекеде жылы жүрек жастар еріктілер тобы қала қонақтары мен қала тұрғындарына салт дәстүрге, Наурызға байланысты сұрақтар қойып, әдемі сыйлықтарын ұсынбақ. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын! Көтеріңіздер білекті, Алла берсін тілекті, ақ тілекке иіліп тастаңдар жүректі. Қауіп пенен қатерден жасаған ем сақтасын, жан ұяларыңды жарылқап бақыт ташың ақпасын. Ырыс дәулет үйлеріңе оймен қырдан қаптасын, доспен туыс жекжаттар ішкен асын ақтасын. Сапар шыңдар алысқа, алдарыңда жылан жатпасын, осы айтқан тілекті ақ пайғамбар жақтасын. Сыйлығымызды қабыл алыңыз. Бақытты бол, бақытты. Ақау гүлдер айым, күн мен айым, ұшарға қанатым жоқ, не қылайын. Сыйлықтарын берейік. Мәссаған, сізге сый кәдеміз бар. Рахмет көп. Кіндік шеше деген бұрынғы уақытта қазақтың біздің әйелдері үйде босанған. Сол кезде қасындағы көрші әйелдер келіп, онда да өзінің қолынан ебі бар, қолынан келетін адамдар кескен. Сол кескен ананы кіндік шеше деп айтады. Ой, тамаша, сізге мына арнайы өзіміздің дайындаған сыйымыз бар. Наурызды не үшін тойлаймыз? Өйткені біз қазақтың өзінің салты. Наурыз өзіміздің жаңа жыл сияқты. Негізі қазақтың жаңа жылы Наурыз деген. Барлық тіршіліктің бастауы, иә? Сол үшін тойлаймыз. Рахмет, қыздар. Енді сіз наурыз көже дайындаған боларсыз. Қандай тағамдар қостыңыз наурыз көжеге? 7 нәрсе қосады негізінде наурыз көжеге. Енді кез келген 7 нәрсе әркім әртүрлі қоса береді ғой. Дәндерден көбінесе қосады. Қара жорға болмаса, бидің сәні келер ме? Қос етек көйлек кимесе, қыздың сәні келе ме? Алған екі жолдастар, біреуін шық той бастар. Той дегенде дейді екен, домалайды қу бастар. Ұлттық ойындардан қандай ойындар білесіз? Алтыбақан, ақсүйек, көкпар, асық ату. Наурызды біз не үшін тойлаймыз? Наурызды қазақтың, жалпы мұсылманның мейрамы ғой. Сол үшін тойлаймыз. Көп болсын деген ниетпен сізге. Алақала алақа наурыз келді балаққа, халықтың дуэті әше әнге салатай. Ала биең құлындап, ала тауға сыймасын, қара биең құлындап, қара тауға сыймасын. Үйіңнің алды той болсын, қораң толы қой болсын, қазанында қайнаған кілкілдеген май болсын, айың тусын оңынан, күнің тусын солынан, мамы менен басын тең өсіп кетпесін дәулет қасында. Шашылып ырыс шанақтан, шақырып бір-біриді, шаттанушы еді күлігі. Наурыз айы туғанда, той болушы еді бұл